Алауи шарының ішіне заңсыз түрде пропан газын толтырғандар дәлелденсе, алматылық саудагерлер 3 жылға дейін сотталуы мүмкін. Ал туған күнінде шардың жарылуынан беті күйген әйел бұл істі соңына дейін жеткізуді көздеп арыз түсірген. 29 жастағы Әсел Шашубаева биылғы туған күнін еш уақытта ұмытпас. Бәрі сүйіктісін қуантпақ болған жарының гүлмен бірге шарларынан басталған. Алайда сол әуе шарларын алып, торттағы жанып тұрған балауыз шамның жанына әкеліп, суретке түсе бергенде шарлар бірінен кейін бір жарылған. Шарики торт. И, ну, что-то по инерции как-то я опустила руку, забыла совсем, что у меня шарики в руках. И получается, один шарик задевает свечку, зажженную свечку. И тут просто вот всю секунду произошел такой взрыв. Әсел бір айлық перзентімен 5 жасар қызымен де суретке түспек болған. Құдай сақтап, олар бөлмелерінде болған дейді. Ал бүгінде сатушылар шардың ішіне құйылатын гелий газын үнемдеу үшін пропан газын сутекпен араластыратын көрінеді. Қазіргі таңда Қылмыстық кодекстің баптарына сәйкес алдын ала сот алды тергеу шаралары басталды. Біріншіден сот медициналық сараптама тағайындалды. Ал осыдан 5-6 жыл бұрын көшедегі шарлар есірткі сатушылардың белгісі деп әңгіме тараған. Бірақ полиция оның шындыққа жанаспайтынын анықтапты. Адам өміріне қауіп төндіретін шар сатып, бизнестерін дөңгелетіп отырған сатушылардың ісі дәлелденетін болса, 3 жыл мерзімінде темір торға тоғытылуы мүмкін. Лаура Биғали, Ринат Абулхаиров, Информбюро 31 арна, Алматы.